Бөлек қойыңызшы, екі сұрақты бірге қоймай. Пышақты не үшін алып шықтыңыз? Тыныш. Жаңағыда айтқан болатын. Тыныш. Көліктен не үшін алып шықты? Мемлекеттік айыптаушы. Жаңағыда айтқан Мән болатын. бермей қойыңыз, сұрағыңыз қойыңыз. Жаңағы пышақпен жүгіріп, бізге қарай пышақпен жүгіргеннен кейін, мен пышақты тоже алып шығарғаннан кейін, ол кісі тоқтайма деген мақсатта шығардым. Яғни багажникте емес, өзіңізбен бірге ұстап жүргенсіз қалтаңызда. Багажниктен алғам. Видео түсірілімге сәйкес сіз қолыңыздағы сумкаңыздан алып шықтыңыз. Оның алдында алғам, видеоның алдына. Салып алдыңыз жалпы қалтаңызға. Алдында, я қалтама салып алдым. Не мақсатпен салып алдыңыз енді оны? Мақсатын айттым осы. Естімедім. Мақсатын айттым ғой. Жоқ, естімедім не мақсатпен салғаныңыз. Және қай кезде салып алдыңыз оны? Соның алдында салып алдым. Алдында деген қай кезде енді? Машинадан енді түскен кезде. Машинадан енді түскен кезде. Не үшін? Қорғану мақсатында, жаңа айтып отырмын, пышақпен бері қарай бізге Құрметті оның сот, алдында. артында сотталушылар сыбырлап айтып отыр кедергі жасап. Ешқандай сыбырлап ештеңе айтып отқан жоқ маған. Сотталушылар, тағы ондай бірдеме айтатын болсаңыздар, сіздердің қатысуыңызсыз сотты отырысы өткізілетін болады. Түсінікті ма? Тәртіпті бұзатпасыздар. Жақсы отырыңыздар. Ол сәтте сіз айтасыз, сол оқиға орнына келген кезде автокөліктен түсіп келе жатқанда салып алдым дедіңіз, иә? Ол кезде төбелесі басталған жоқ қой. Не үшін салып алдыңыз онда қалтаңызға? Оның алдында естідім ғой, пышақпен қайта жүгіріп, пышақ жаңа көрсетіп, бізге жаңа пышақпен Қайдан шабуылдады. естідіңіз сіз? Нұрболдан естідім, оң алдында звондағанда. Звондаған кезде нақты Нұрбол не деді онда сізге? Осындай жағдай болып қалды, жаңа Жоқ, мынандай ұры жағдай. жіберді, жаңағындай пышақпен адамдар жүрді. Яғни сіздер нақты сол жерде төбелеске келіп тұрсыздар. Түсінтірім ба сізді? Нақты төбелеске келіп тұрған жоқпыз. Енді сіз қазір ғана айтып тұрсыз ғой. Сөйлесу, енді вообще ондай ой болған жоқ, барып төбелесеміз, ондай жағдай болады деп, барып просто сөйлесіп, танысым Нұрболды алып қайтамыз деген ой болған. Осы жерде тұра тұрыңызшы. Жаңа көліктің ішінде Нұрбол айтты дедіңіз ба? Кімге айтты? Көліктің ішінде емес, оң алдында Нұрболмен сөйлескенде. Өзіңіз сөйлескен кезде ма? Иә. Әлде азамат сөйлесті ме? Өзім сөйлескенде қателеспесем. Сіз алдындағы жауабыңызда сөйлесіп азаматқа бердім дедіңіз ғой телефон. Иә, мен де сөйлестім. Жанында азамат отырған, азамат та сөйлесті. Сол сізге де азаматқа да солай